Қарны аш тұрса, кекірет кім, аяғы ақсап тұрса, секірет кім? Елордадан бір жаңалық естіп қалып, ұяттан қызарған ай екі беттің. Атом электр станциясын саламыз деп үкімет шешім еттің. Физик ақын болған соң, АЭС жайлы біразын білеміз ғой секіреттің. АЭС-ті салар болса, жапон салсын, сырын білген жер мен су, жеті көктің. Чернобылы жарылған орыстарға несіне сенім артып кепіл еттің? Сол орыстар 40 жыл атом жарып, даламызды дағардай сетін еттің. Шығысымның шырайлы шырқын бұзып, топырағын сор, орманын отын еттің. Айырып әкесі мен анасынан, бейгүнә балаларды жетім еттің. Радиация толқынын көтермеген қаншама сәбилерді шетін еттім. Чернобыль оқиғасы қайталанса, қазақтан басқа оған өкінет кім? Асфальтты дұрыстап салмай жүріп, АЭС салу не теңі өкіметтің, ай?